Шығыс Қазақстанда ауа райы күрт бұзылды. Желдің жылдамдығы секундына 17-22 метрге дейін жеткен. Ауа райын болжау орталығы мамандарының мәліметі бойынша шығысқа жауынды жел оңтүстік батыс аймағынан келген. Төтенше жағдайлар департаменті мамандарының айтуынша зардап шеккендер жоқ. Ал боранмен басталған суық ауа ағысының соңы жаңбырға ұласқан. Кешелі бері өңірде жауған жаңбырдың мөлшері жылдық мөлшерге жетпесе де айлық көлемінен асып кеткен. Өскемен, Риддер қаласы және Глубокая мен Зырян аудандарының орталықтарын жаңбыр суы тоқтап, кесірінен жаяу жүргіншілерге қиынға соғуда. Өскеменде көлік кептелісі де көбейді. Қазір облыстағы күн райының орташа көрсеткіші күндіз 5-10 градусқа дейін жылы. Таулы аймақтарда да жауын шашын мөлшері көп. Бұл жалпы облыстың тағы да таулы аймақтарында жауын шашын мөлшері көбірек жауды. Оның ішінде Өскемен қаласы да бар. 15 миллиметрге дейін жауын шашын түсті. Бізді. Ауа температурасы күрт төмендемейді, сондықтан да бізде көктайғақ әлі күтілмейді.